Алматыдағы Қытай консулдық ғимаратының алды аптаның 3 күні. Сейсенбі, сәрсенбі және бейсенбіде осындай ұзын сонар кезек. Қытайға барғысы немесе ондағы туыстарын Қазақстанға шақырғысы келетін қандастар алдымен ескі паспорттарын қидырып, арғы беттегі тұрақты тіркеуін өшіртуі керек. 10 айдың ішінде біз өткізгенбіз паспортымызды қиғызуға. Сонда кеше бізге айтқан, бүгін сағат 3-тен қалмай кел деген. Бүгін сағат 3-тен қалмай біз келсек, қазір енді өшіретті көтіріміз, өшіретті адам қалып, өшіретті демейді екен. Ол жаққа тұрушылап барсақ, бізге осыны қидыру керек болып тұр ғой. Ана жақтан біздің нәрсеміз өшетін болу керек, нопсымыз жуылу керек, жойылып, соны алған соң, мысалы, бұны қидырып, бұлар бұл жерде тағы біз үйді ашу үшін осыны сұрақ алып тұр. Сол үшін ғана өшіріп, біз осыны қидырғалы келіп тұрмыз ғой. Үйлерін сата алмай қалған жағдайлар бар, ақшасын ала алмай қалған осы жерде квартирада жүр. Соған барайын десе, осы напос Қытайдың осы паспорты өшу керек. Тагран паспортын өшу керек. Бұл өшіргенде электронды арқылы ол жақтың компьютерден шығып тұрады. Ол жақтың миграцион полициялары сол арқылы бізге пропискілерін өшті деп анықтама береді. Қытай консулдығы паспортты қию үшін аптаның 3 күні түстен кейін 3:30-нан кешкі 5-ке дейін ғана істейді. Ал Қазақстанға 2019 жылдан бері қоныс аудар, Қазақстан азаматтығын алған қандастар консулдық алдына бір күн бұрын келіп далаға түнеп жүр. 20 адамда паспорт қиылған жоқ. Кеше түстен кейін сағат 6-та келдім мен үш жерде. Кеше түстен кейін? Иә, кеше түстен 6-та келдім. Түнімен үш жерде ұйықтаған жоқ, машинаның ішінде қондым осы жерде. Қонып, енді сонша осы қалып келгенде 2 сағат жұмыста не бітіп кетеді? Мына кішкене бір болмағанда бір 4 сағат жұмыс істеу керек қой. Азаттық тілшілер бірнеше сағат тұрғанда паспорты қиылған 2 адамды көрді. Тізімде әлі 170-дей адам бар. Кеше сағат 6-да келдім, кешкісін. Түнде осы жерде ана машинаның ішінде қондым. Содан азанда тамақты түсте іштік, содан әзір кеште қиылды ғой сонда. Қытай консулдығы әуелде азаттыққа сұхбат беруге бейіл екенін білдірген, бірақ әнеміне дегізіп көп күттірді де жауап қатпады. Мен әрі кіріп сұхбат алып тұрайыншы, ішіне болмайды кіруге. Паспорт қидырып жүргеннің көбі Қытайдан соңғы 3-4 жылда көшіп келіп Қазақстан азаматтығын алған тұрғындар. Бұрын мұндай шаруалар көші-қон комитеті арқылы атқарылатын еді дейді Атажұрт еріктілер ұйымының өкілі. Ресми дерек бойынша Қазақстанға 1991 жылдан бері 1,108,000 адам көшіп келген. Оның 357 мыңы Қытайдан қоныс аударған. Нұртай Лақанұлы, Санат Нұрбек, Азарт Ньюс.